Кеш жарық, құрметті достар, сәлематсыздар. Менің есім Фарида, Қазақстан Ақтау қаласы. Сіздерге осы алдағы уақытта Sincere System Group компаниясының британдық инвестиция қордың бізге ұсынып отырған заманауи бағдарламасы туралы тоқталатын болам, түсіндіретін болам. Осы алдағы уақытта сізге соны түсіндіре алсам, мен сіздердің пайдаңызға жараған болады. Енді инвестициялық қор дегеннен кейін әңгіме не туралы болатынынан бастайық. Әңгіме ақша туралы болады. Кеше Sincere System Group компаниясының бірі, екісі, үші маусымда өте тарихи күндер болды. Біз бірінде 13%-дан жоғары адамдар, серіктестер, екісінде 10.5%-дан жоғары серіктестер. Бүгін 5-тен жоғары 9-ның арасындағы серіктестер өздеріне тиісті токенді алып, сонымен жұмыс болды. Енді шында қобалжыдық. Енді оған алда да тоқталатын көп уақыттар бар. Әлі түсіндірме жұмыстар жүреді. Жалпы компанияның өзінің токен туралы SPPSVP токен туралы Алексей Дидиченконың жақсы жазбалары бар. Сол жазбаларды тыңдасаңыздар болады. Ал бүгін біз жалпы компания не әкеліп отыр бізге, біз одан қандай мүмкіндіктерді аламыз, соған тоқталамыз. Жалпы әңгіме ақша туралы дегендіктен біз қарапайым адам ақшаны табамыз, сол үшін жұмыс жасаймыз. Біз егер кәдімгі жұмыста жүрген болсақ, 8 сағат жұмыс жасасақ, соны біз 24 сағат жаратамыз, сол ақша тапқан ақшамыз. Себебі біз ұйықтап жатсақ та ол ақша жаратылып жатады. Ал біз осы компанияның арқасында, осы компанияның беріп отқан мүмкіндіктерін пайдалана отырып, ұйықтап жатсақ та сол ақша бізге жұмыс жасайтын жағдайын қарастыруымыз керек. Енді қарастыруымыз керек. Сол мүмкіндіктерді біз пайдалануымыз керек. Жалпы ақша туралы 4 түрлі формула бар екен. Сол формуланың бірі ең бастысы банкроттық формула. Ол қандай болады? Сіз тапқан ақшаңызды кіріс пен шығыс екеуі үнемі нөлге тең болып тұрады. Немесе нөл емес, даже қарызға тең болып тұрады. Ондай да жағдайлар болады. Ал сіз даже қағаз алып, ручка алып жазып отырсаңыз болады. Сол сіз өзіңіз қандай деңгейде жүрсіз, соны біліп, содан ары қарай сізді шақырған біздің серіктестермен отырып, қаржылық жоспар жасап, сол қаржылық жоспарыңыз бойынша сондай деңгейге қалай жету керек екенін, осы Sincere System Group компаниясының мүмкіндігін пайдаланып жету керек екенін есептеп білсеңіз болады. Ол неше жылда болады, соның барлығын есептеуге болады. Ал екінші жағдай кедейлік формуласы. Онда жаңа сіздің кірісіңіз бен шығысыңыздың арасында үнемі нөлге теңесіп тұрады. Ал үшінші жағдайда сіз кіріс пен шығыстың арасы нөл емес. Сіз кішкене-кішкене ақшаны жинайсыз, жинап-жинап жүріп, бір үлкен затты алуға жаратып тастайсыз. Тағы нөл болып қаласыз да. Ал төртінші жағдайда кіріс пен шығыстың арасында жинақ жаңағыдай көп зат алғанға, құнды зат алғанға жоқ болып кетпейді. Оны көбейтеміз, көбейту. Значит, сіз капиталыңызды одан ары қарай өсіру, сол бағытта жұмыс жасауға болады. Енді мен бұрынғыда вебинарларым барлығында айтам, маған қазақтың алттан жинасаң асат, жеттен жинасаң жетет деген мақал өте ұнайды. Себебі бізде қалай болған? Біздің ата-бабамыз да жинаған, жинақ болған, бірақ ол ақшамен емес ол кезде, немесе басқа бір инвестициялық құралдармен емес, малмен болған. Сол малды жинай отырып, еншілеп, балаларына, ұрпақтарына қалдырып отырған. Және жаңа алттан жинасаң асат, жеттен жинасаң жетет деген сөздің өзінің мағынасына тоқталсақ,
6 жастан бастап жинаса, жетіп тұрса, 7 жастан бастап жинаса, 6-тан бастап жинаса, 7 асып тұрса, 7-тен жинаса, тек қана 7-ді екен. Ол не қыл деген сөз? Бір жылдың өзі кәдімгідей маңызы бар деген сөз. Сондықтан біз айтатын инвестицияда уақыт өте маңызды құралдың бірі. Уақыт және тәртіп. Жалпы ақша жинап, жинақ жасап, оны бір жерде көбейтудің мақсат еткен адамға біріншіден тәртіп керек, екіншіден уақыт керек. Сол уақыт өте жоғары рөл ойнайды екен, маңызы бар екен. Сондықтан да біз міне келіп, ертең байып кетеміз, немесе бүгін салған ақшамыз ертең көп болып кетеді деген ойдан арылып, 3-5 жыл шыдауға келуіміз керек. 3-5 жыл сіз шыдасаңыз, сіз пайызға өмір сұру деген мағынаға, жағдайға жетесіздер. Енді инвестиция жасау не үшін қажет? Жаңа айтқан, инвестиция жасау ертеңгі күнді ойлау деген сөз. Бүгін тауып, бүгін жоқ болып отырмау. Енді ақша тұрғысынан өмір сызығын алатын болсақ, біз өмірге келгеннен кейін 20-22 жасқа дейін көбіне ата-ананың қарауында боламыз. Ата-ананың қарауында болып, немесе оқып, сол уақыттардың барлығы бізге қазір. Сол уақыттарда біз табысты тауып, немесе оны жаңағы инвестиция жасау туралы оны қатты ойламауымыз мүмкін. Ал сол 22 жастан жоғары қарай 60 жастың аралығында біз өміріміздің белсенді уақыты, немесе осыны инвестиция кезеңі, жинақ жасау кезеңі деп айтамыз. Бұл әсіресе Европа елдерінде өте жақсы дамыған, біздің кеңес үкіметтерінен қалған елдерде кішкене қиындау. Жаңа-жаңа инвестиция туралы, жаңа-жаңа осы ұғымдар туралы ойланып келе жатырмыз. Енді қалай болады? Біз 60 жас, 63 жасқа келгенде, зейнетке қалған уақытта біздің күрт табысымыз төмендеп, табыс деңгейіміз төмендеп қалады. Ал Европа елдерінде сол 60 жастан кейін, даже 60 жасқа жетпей, 45-50 жастан кейін ақ олар сол уақытқа дейін белсенді кезеңде тапқан табысының қызығын көреді екен, рахатын көреді екен. Енді бізде осы инвестициялық жақсы-жақсы бағдарламаларды пайдалана отырып, зейнетке шыққаннан кейін сол зейнетақыға қарай байланбай, сол табыстан бос уақытында, табыс табудан бос уақытта тұтыну кезеңінде сол инвестиция қойған жинақ жасаған жинағымызды тұтыну арқайын пайдалануға мүмкіндік алуымызға болады. Енді инвестицияның қандай түрлері бар? Инвестицияның жылжымайтын мүлік, банктегі салымдар, бағалы металдар, құнды қағаздар, облигациялар, криптовалюталар және айырбас арасындағы алып-сату немесе форекс. Осы бір түрлеріне түрлері десек, соған жайлап тоқталып кететін болсақ, жылжымайтын мүлік инвестиция есебінде шында жылжымайтын мүлік инвестицияның бір түрі. Бірақ оның қатты табыс әкеледі деп айту қиын. Себебі біз жылжымайтын мүлікке әлі салынбай тұрғаннан ақша салатын болсақ, сол кезде инвестиция жасайтын болсақ, біз құны жағынан кішкене ұтуымыз мүмкін. Ал сіз жаңағы сол жылжымайтын мүлікті мысалы пәтерді дейік, алып оны сіз жалдайтын болсаңыз, ол сізге табыс әкеледі жалдаған кезде, бірақ ол сонымен бірге қатар тозып сізге қосымша шығынды талап етіп отырады. Банктегі салымдар өздеріңе бүгінгі таңда түсінікті. Банктегі салымдар теңгемен шаққанда 10-11 пайыз пайда келетін болса жылына, доллармен немесе евромен шаққанда 1-2 пайыздан асатын жағдай жоқ. Сондықтан банктегі салымдардың да бізге
инвестиция есебинде табыс акелет деу кыйын. Багалы металдар, кундук кагаздар, облигациялар. Буларда жақсы инвестициянын түрлері, бирок буларды алуу үчүн сизге кошумча билим керек жана узак убакыт керек. Мерзим кичкене көбүрөөк болуу керек. Сондуктан осыларды билип жүрүүгө болот, буларга да кошумча салууга болот. Бирок бул кошумча убакыт пен билимди кажет этет. Криптовалюталар, криптовалюталар соңгу жылдардын заманауи жаңа валюта, жаңа бир инвестициянын түрү. Буну да дұрыс жерді біліп, білімділікті қажет етеді. Көбірек оны танып, біліп барып, оған инвестиция жасауға болады. Негізі бүгін біздің тоқталатынымыз британдық қор Sincere System Group-тың бізге ұсынып отырған бірінші бағдарламасы айырбас арасындағы алып сату немесе Forex. Forex дегеніміз не? Forex дегеніміз жаңа айтып отқан халықаралық валюта айырмасының арасындағы алып сатудан көретін пайда. Сіз қайсы біріңіз болмасын, бір уақытта сол валютаны алып, біздің жағдайда көбіне енді доллар мен евроны алып, кейін өскесін содан пайда көрем деген оймен алған болуыңыз мүмкін. Немесе біз сөйтіп алатынбыз. Сосын валюта бағамы өскен кезде оны айырбастау арқылы пайда көретін. Forex дегенде сондай. Forex жалпы 20-шы ғасырдың 70-шы жылдарынан бері қарай дамып жатқан халықаралық өте қарқынды дамып жатқан нарықтың бірі. Бүгінгі таңда күніне жалпы айналым 6-7 триллион америкалық доллар айналады екен. Бұл халықаралық есеп беру, есеп айырбас банкісінің есебі бойынша алынып отыр. 6-7 триллион америкалық доллар айналды деген сөз, бұл көп ақша жүрген жерде табыста болады. Форексте жаңа айтқан, сіз алған ақшаңызды сатып, бір күні қымбатсығанда сатып, пайдасын көрген болуыңыз мүмкін. Бұл банкте айлап өсетін болса, Форексте минутына, секундына осы айырбас арасындағы пайданы көруге болады. Және бүгінгі таңда біздің компания осы пайданы көруді адамдармен немесе қолмен емес жасанды интеллектке тапсырып отыр. Сондықтан жасанды интеллекттің қандай айырмашылықтары бар? Жасанды интеллект немесе робот 10 аналитикалық топ бірнеше күн немесе апта жасайтын мәліметтерді мәліметтің көлемін бірнеше минут ішінде өңдейді. Оның өзі үлкен айырмашылық. Адамдар бірнеше күнін кетіретін жағдайды, олар бірнеше минуттың ішінде орындайды. Және аптаның 5 күнінде 24 сағат үздіксіз, адамның қатысуынсыз, жалақысыз, ұйқысыз, тамақсыз, шаршамай, үзіліссіз, демалсыз жүзеге асырады. Ол жаңа айтқан, біз ұйықтап жатсақ та, біздің ақшамыз жұмыс жасап тұрады деген сөз, бұл жерде бар ақшамыз. Сондықтан соны да ойлану керек. Ал жасанды интеллектте тиімді алгоритм дейді. Сауда саттық пайда келетін алдын ала тексерілген алгоритм бойынша жүзеге асады. Және жедел орындау. Робот лезде басылған шешімдерді орындайды. Бұл шығынның азаюына және пайда келуіне, әкелуіне соқтырады. Жасанды интеллекттің басқа айырмашылықтары. Жалпы жасанды интеллект сауда классикалық алгоритм саудаға қарағанда анағұрлым дамыған қаржы нарығындағы сауда саттықтың максималды пайда табудың келесі қадамы. Жасанды интеллект өз жұмысын әр секунд сайын жетілдіріп, үздіксіз білім алады. Және бір жіберген қатені қайталамай, соның бәрін есінде сақтап, ары қарай жұмыс жасай береді. Жасанды интеллектті пайдалану қазіргі таңда өмір талабы, қазір мыңдаған банктар, көптеген банктар мыңдаған жоғары білікті трейдерлерін тасымалдаушы тәуекел менеджерлерін жұмыстан шығарып,
оның орнына жасан дентелекке миллиардтаған долларлар инвестициялайды. Себебі жаңағы айтқан жасан дентелек жұмыс жасаған кезде демалыссыз, ұйқысыз жұмыс жасайды. Бүгінгі таңда Sincere System Group компаниясының инвесторлар саны күннен күнге өсіп келе жатыр. Және 75-тен көп елде біздің инвесторлар бар. Мына 13 мың инвестор одан жоғары деп көрсетілген, себебі күнбе күн біздің инвесторлар саны өсіп келе жатыр. Және 5 заңды тұлға біздің Sincere System Group-тың осы ұсынылып отырған бағдарламасын пайдаланып отыр. Бүгінгі таңда 75-тен көп қызметкерлер күніне компанияның дамуына қызмет етеді. Және компанияның алдын ала жоспарлаған жоспарлары бойынша әртүрлі бірнеше елде өкілеттіліктер ашылу керек болса, соның алдыңғы қатарлы, бізге қуанарлық жағдай, алдыңғы қатарда Қазақстанда компанияның ресми өкілеттілігі ашылды. Ол біздің астанамыз Нұр-Сұлтан қаласында Сарайшық 34. Мына жерде Астанадан отырған адамдар болса, немесе Астанаға жол түсіп баратын адамдар барып көруге болады. Өте жұмысы дұрыс жолға қойылған. Кез келген уақытта ол жерде білікті мамандарды, біздің серіктестіктерді көріп, олардан сіз кеңес ала аласыз. Қазақстанда сонда ресми өкілеттілік ашылған. Сонымен бірге Ресейде де бірнеше қалаларында өкілеттіліктер ашылған. Сонымен бірге жоспар бойынша Белоруссия, Германия, Эстония, Индия, ол елдерде де кезек-кезек өкілеттіліктер ашылады деген ойдамыз. Себебі бізде ол елдің бәрінде бүгінгі таңда инвесторлар бар, серіктестер де бар. Енді жаңағы айтқан Sincere System Group компаниясы жасанды интеллект қайдан алып отыр деген сұраққа жауап беретін болсақ, жасанды интеллекті DDS компаниясынан алып отыр. Бұл DDS компаниясы Америкада 10 жылдан аса жұмыс жасайтын көрнекті беделді компаниялардың бірі, жалпы IT технологияны меңгерген, алға қойған өте білікті компаниялардың бірі. Сол компаниялар DDS-тен атақты жоғары банктар мен үлкен-үлкен корпорациялар, мысалы JP Morgan, Stanley, ING, Bank of America, BNP Paribas сияқты компаниялар осы біздің деңгейімізде, біз сияқты жасанды интеллекті DDS компаниясына алып отыр. Міне сол үлкен-үлкен күрделі компаниялармен бірге, банктармен бірге біздің Sincere System Group компаниясында тұр. Соның өзі бізге сенімділікті арттырады деп айтуға болады. Біздің сеніміміз сол күшейе түсуі керек. Сонымен бірге бұл тек қана бос сөз емес, компанияның Ұлыбритания реестрінде тіркелгендігін сіз мына сілтеме арқылы тексере аласыз. Company House of осы сілтеме арқылы реттік номерін қойып, сіз компанияның сол жерде тіркелгенін және оның белсенді екенін көре аласыз. Және компанияның қандай да бір мақсатта, қандай да бір деңгейде жұмыс жасайтын, қандай жұмыспен айналыса алатын сол жерде оқи аласыз. Ол компания, біздің Sincere System Group компаниясы, ақпараттық технологиялар саласындағы басқа іс-шаралармен айналыса алады. Инвестициялық қорлар қызметі, ашық инвестициялық компаниялардың қызметі және қаржы нарығын басқару. Осы қызметтермен айналыса алатыны реестрда компанияны тексерген кезде сіз көре аласыз. Компанияның сонымен бірге жарғылық қоры. Енді қандай да бір компания өзін мынау мен жұмыс жасаймын деп бастағанда жаңағы айтқан әр жерде тіркеледі. Соның ішінде біздің компания Ұлыбританияда тіркелген деген сөздің өзі бізге жоғарғы сенім білдіреді. Және оның
компанияның жарғылық капиталы 5 миллион фунтов стерлинг, ол 6 миллион 500 000 америкалық доллармен саналады. Және ол төленген, төленген деген сөзі біз жаңағы тексерген кезде белсенді деп тұрса, ол төленген деген сөз, активный деген сөз. Сонымен бірге компания қалқаралық заңды тұлғаның сәйкестендіру коды LEI кодқа е. Бұл неғыл деген сөз? Бұл одан да жоғары сенімділікке е деген сөз. Бұл ISO 17442 қалқаралық стандартына сәйкес заңды тұлғаға берілетін және қалқаралық қаржы нарығындағы операциялар мен есеп беру кезінде пайдаланатын бірегей код. Бұл кодқа е компания ның әрбір есебі ашық, кез келген уақытта тексеруге болады дегенді білдіреді. Ал Sincere System Group компаниясының миссиясы дүниеге келген кез келген адам, мысалы сіз бен біз және де өмірге келетін әрбір компания болсын, өзін мына қызметке емін деп келетін тұлғалардың барлығында өзінің миссиясы болады. Сол сияқты Sincere System Group компаниясының миссиясы әр серіктеске инновациялық қызметтерді пайдалануға және олар бойынша ақша табуға мүмкіндік беретін әлемдік экожүйе құру. Оның біз шет жағасын міне көріп жатырмыз. Тарихи, үш күндік тарихи жағдай компанияның басында өткен тарихи жағдай дегенде біз осы қаржылық экожүйе құру арқылы әрбір инвесторға серіктестікке пайда табуды ойлап отқанын біз көріп отырмыз. Компания бірнеше жыл тексеріп, бағдарлап, алдын ала жоспарлап, мына экожүйелерді орындауға қолына алып отыр. Ол сауда, біз айтқан жаңа трейдинг, оған қазір ашығырақ тоқталам. Сонымен бірге фармацевтика, бұл медициналық канавис және қаржылық экожүйе. Бұларға жеке-жеке тоқталатын болам. Сауда немесе трейдинг бұл Sincere System Group компаниясының ұсынып отырған басты бағдарламаларының бірі. Бұнда қалай? Жаңағы біз айтқан Forex-те біздің ақшамыз қалай жұмыс жасайды? Бұл бір жақсы жері, жаңа айтқан 6-7 триллион америкалық доллар айналып жатқан жерге қарапайым кез келген ақша тауып жүрген адамның мүмкіндігі бар деген мүмкіндігін бар қылып қойғаны компанияның соның өзі бізге үлкен жақсы мүмкіндік. Себебі ол жерде тек ақшасы бар адамдар, ақшасы көп адамдар барсын деген емес. Мысалы 5000, 10000, 20000 доллар бар адам келсін деген емес. 100 доллардан да бастауға мүмкіндігіміз бар. Мына таблицада көріп отырған болсаңыз, ең төменгі инвестор болу жолы 100 доллардан бастасаңыз болады. 100 доллар мен 500 доллардың арасындағы ақша салған инвестор компаниядан 50% пайда көреді. Бұл қалай? Компанияның 19-шы жылғы барлық айларды есептегенде орта есеппен 15,5% айына табыс көрген болса, 20-шы жылдың дәл сол уақытты есептегенде 14,5% айына пайда көрген. Бұл болатын емес, болып кеткен жағдай. Сондықтан да бұны біз көрген деп сеніммен айта аламыз. Және 2 жылды қосқанда орта есеппен 15% айына пайда келіп отыр. Сол пайданы компания өздеріне серіктес болған инвесторлармен бөліседі. Ол қалай? Сіз түсініп отырсыздар ма? Түсініп отсаңыз, түсініп отқандарыңызды білдіріп қойыңыз. Бұны өте мұқият тыңдап, өздерің шақырған біздің компанияның серіктестерімен бірге отырып, сіз қандай жобадан бастайсыз, сізге қандай қандай суммамен бастаған ыңғайлы, өзіңізге өте ыңғайлы, қатты мазаңызды алмайтын суммамен бастап, ары қарай сіз өзіңіз жететін мақсатыңызға қалай жетуге болады, қаржылық мақсаты болады, адамның қаржылық жоспары болады. Оның барлығын кейін біздің
компанияның серіктесі болып атсаңыз, немесе инвестор болып атсаңыз, әртүрлі сабақтар алу арқылы сіз білуіңізге болады. Және сіз шақырған адам қаржылық жоспар жасауды біледі. Сол адаммен бірге отырып, сіз ертең күніңізге қалай жетесіз соны жоспарлап, сосын өзіңізге ыңғайлы суммадан бастауыңызға болады. $100 мен $500 арасында салған адамға компания 50-50 бөлседі. Ал $500 мен $1500 арасында салған адамға 60% инвесторға береді, 40% компаниялар. $1500 жоғары салған адамға 65%, 5000 жоғары салған адамға 70%, 75 10000 жоғары салған адамға 75%, 25000 жоғары салған адамға 80%, 50000 жоғары салған адам 85% инвестордың пайдасына беріп отыр. Бұның өзі үлкен мүмкіндік, соны біз пайдалануға шешім қабылдауымыз керек. Енді мына жерде сен басқарудың сауда статистикасы, мына жерде біз тірі организм деп айтуға болады. Осы уақыттан бергі компания жұмыс жасағаннан бергі уақытта қандай ай сайын табыс әкелді? Бір айда 32% әкелген болса, бір айда 8-47%, немесе осы 21 жылдың ақпан айында 8-01% пайда әкелген екен. Осылардың барлығын қосып, біз орта есепте отырмыз. Бұның өзі сіздің көз алдыңызда өткен уақытта біздің қандай компания жұмыс жасағанын көрсетіп отыр. Енді жаңағы мен айтқан неге таблицаны қорытындап кішкене жеке тоқталатын болсақ, $100 мен $499 арасында салған адамға компания 50-50 бөлсетін болса, 7-75, немесе тіпті 7.5% пайданы береді екен. Ал 500 мен $1499 арасында салған адамға 9.3%. 9% десек те, соны орта есеппен ол жақсы болып саналады. $1500 мен $4999 арасында салған салымшыларға 10% береді. 5000 мен $9999 салған адамға 10.185%. Ал 10000 мен $24999 салған адамға 11.6%. 25000 мен $49999 салған адамға 12.4%, ал 50000 жоғары салған адамға 13.12%. Немесе 13% десек те, ол компанияның сізге өзінің тауыпқан табысының 85% беріп отыр деген екен. Осы мүмкіндікті біз бірге пайдалануымызға болады. Я, бота, сұрақты барлығына кейін жауап берем, бірақ қазір айтып берейін. Я, 15.15%-дің, егер сіз 500 бен 1500-нің арасында салған болсаңыз, сол тапқан табыстың 60%-ын компания сізге береді. 40%-ын өзінде қалдырады. Ал егер сол пайызды енді біз мына таблицадан көрейік. Ол пайызды сіз ай сайын алып кетуіңізге де болады. Мысалы, көрнекті ақша салған адам, енді азғантай ақша салғаннан көрінбейді, азғалықтай салған адам үстіне жаңа тәртіп керек дедік қой, тәртіп бойынша үстіне салу арқылы көбейтіп, содан кейін пайыз сіздің ай сайын көретін пайызыңыз сіздің бір керегіңізге жарап, соны жабатындай болғаны өте жақсы. Сонда сіз пайызға өмір сүрген боласыз. Ал егер сіз алмай сол пайызды келесі айда да жұмыс жасауға қалдырсаңыз, ол күрделі пайыз деп аталады. Күрделі пайыз әлемнің 8-ші кереметі дегенге тоқталатын болсақ, сіз $500 салған болсаңыз да, оған шыдап тимей, жаңа мен айтқан 3-5 жыл шыдайды дегенде, 3 жыл тимесеңіз, бірінші жылы $1450 болса, екінші жылы $4700, үшінші жылы $16000-ға сіздің жаңағы салған ақшаңыз жетеді екен. Пайыз арқылы. Енді
Бұл тек төмен, енді $500 бастағанда. Ал егер оны кішкене көбейтіп, $1500 бастасаңыз, мен мысалы осы сізге кеңес берер едім. Кем дегенде $1500 салып, ол қазір таңда 650 мың теңгедей ақша. Оны сіз қозғамай, тимей, күтсеңіз 3 жыл, сіз квартира алған жағдайда ипотекаға немесе кредитке ұрынбай, осы 3 жылдың ішінде сіз квартираға жетуіңізге болады, пәтерге жетуіңізге болады. Сонда қалай болады? Сіздің қойған $1500 бірінші жылы 4700-дей пайда келеді, екінші жылы 16 мың, үшінші жылы 60 мың доллардай пайда келеді екен. Значит, сіз 3 жылдың ішінде пәтер алуға мүмкіндік аласыз. Сондай жағдайға жетуге болады. Немесе жаңа айтып отқан пайызға өмір сүру деген өте керемет мүмкіндікті сіз $5000 бастаған жағдайда сіз екінші, үшінші жылы арқайын пайызға өмір сүріп бастайсыз. Сіздің салған 5000-ыңыз бірінші жылы 17800 болса, екінші жылы 71 мыңнан асады екен. Ал үшінші жылы 300 мың. Сіз оны ойлап көрдіңіз ба? Соны басыңызға жеткізіп ойлап көру керек. Сондай жағдайға апаратын мүмкіндік осы Sensor System Group компаниясын ұсынып отырған бағдарламасында. Енді қарапайым пайыз бен кешенді пайыздың арасындағы айырмашылықты қарайтын болсақ, осы өткен уақыттардың ішіндегі аймай көрген пайызды қосып, егер қарапайым пайыз деген үстіндегі пайызды алып кетіп отырған жағдайда, осы уақыттың ішінде көрсеткіш 242.36 болған болса, кешенді пайыз немесе күрделі пайыз 863.31 пайыз болған екен. Ол неғыл деген сөз? 3,5 есе сіз егер шыдасаңыз алып кетпей, күрделі пайызды пайдаланған болсаңыз, 3,5 есе сіз пайда көресіз екен. Міне осыны біз пайдалану біздің өзіміздің мүмкіндігіміз. Енді трейдинг бойынша, сауда бойынша осы, сіздің ақшаңыз Форекс-та жұмыс жасайды. Форекс-та жұмыс жасап, сізге компанияның тапқан табысынан бөлу арқылы сізге сіздің салымыңызға пайда келіп отырады. Енді екінші бағыты компанияның ұсынып отырған медициналық канавис, фармацевтика. Бүгінгі таңда осы нарықта канавис, ол жерде қара сора, қазақша канапля, канапляны 19 жылдан бері қарай канапляны жаңа наркотиктық жағдайынан сондай тізімнен алып тастап, кейбір елдер, Европа елдері әсіресе Америка осыны пайдаға асыруға, медицина әсіресе медициналық жағдайда пайдаға асыруға қолға алынып жатыр. Бүгінгі таңда әлемдік нарық реттелген және заңсыз $340 миллиард бағаланады екен. Бұл кең ауқымда тыйым салғанға қарамастан адамдар қара сораны пайдаланады. Және бұның қандай бүгінгі таңда медицинада жаңа рак ауруларына, Паркинсон, сондай ауыр ауруларға ем болатын жағдайлары көп екен. Соны біз компания алдын ала бағдарлап, жоспарлап, алдын ала бағалау. Біз зерттеу және алдын ала бағалау жүргіздік. Инвестициялық брокерлер арқылы осы медициналық марихуананы жобасын болжамы құны бүкіл жобаны түгел жүзеге асырған жағдайда 50 миллион евродан асады екен. А егер IPO-ға шыққан жағдайда ол 10 миллион евродан асады деп күтілуде. IPO-ға шығу ол бүгінгі таңда алға қойылып орындалатын жағдайдың бірі. Және бұл канапляны бүгінгі таңда тек қана 3-4% қанағаттанып отыр екен сұраныс. Сұраныс көпте оған беріліп отырған өнім азғантай. Компания бүгінгі таңға дейін жоспарлаған, компанияның қай жерде Португалияда тіркеу, аймақта белгілі
ортада өсіру жобаларын бекіту, өңдеуге және өсіруге лицензия алу, осылардың барығы компанияда орындалып келе жатыр. Бізде осыған акция алып, құрамына кіру, сол конопляны өсіріп, өндірісте оның медициналық тоны аптекаға дейін шығуына үлес қосу немесе акциясына ие болу ақпан айының бірінші кезең ақпан айының біріне дейін болды 21 жылдың. Онда 5000 долларға сіз 5500 акция алуға мүмкіндік болды. Кеше июнь айының біріне дейін екінші кезең өтті. 10000 долларға сіз акция ала алатын едіңіз. Ол уақыт өтті. Енді үшінші кезең сіз 25000 долларға компаниямен бірігіп сол қызметті жаңағы өндірісті өндіруге үлес қосуыңызға болады. Бұнда қандай жағдай күтіліп тұр? Шикізат сатудан түскен дивиденттер 70-200%-ға дейін пайда келеді деп күтілуде. Және акцияны сатудан түскен пайда 10-20-30 есе пайда келеді деп күтілуде. Бұл қап қазір болатын нәрсе емес, уақыттыкі. Қашан барлық өндіріс қолға қойылып, жолға қойылып, одан алынған өнім шикізат есебінде тапсырылып, немесе фармацевтика есебінде аптекаларға жеткізілген жағдайда осыған үлес қосқан акционерлер соның дивидендін алып отыратын болады. Үшінші бағыт компанияның ұсынып отырған қаржылық экожүйе. Қаржылық экожүйеде бізге компания SNT, S-Wallet және S-Blockchain осы өнімдерді пайдаға асыруға ұсынып отыр. SNT орталықтандырған есептік бірлік, оны бүгінгі таңда егер сіз инвестор болсаңыз, серіктес болсаңыз, өзіңіздің кабинетіңізде көре аласыз. Және оған қазір кішкене көбірек тоқталамын. S-Wallet көп функцияда төлем жүйесі. S-Wallet-ті пайдаланып, біз әртүрлі төлемдер жасауымызға болады. Міне, кешегі тарихи жаңдай дегенде, осы S-Wallet ұсынып отырған токенді біз сатып алып, әркім өзінің деңгейінде сатып алып, ары қарай оның өсімі арқылы пайда көруге жол ашылды. Ал S-блокчейн заманауи жеке блокчейн жүйесі. S&T Sincera жүйесіндегі қауіпсіз, жедел, таза қаржылық операциялық пайдаланатын қызметтік токен. Бүгін егер сіз серіктес болсаңыз, байқап отырған шығарсыз да, сіздің еңбегіңізге берілетін гонорар немесе сіздің қызметіңізге төленетін төлемақы S&T-мен төленіп отыр. Оны доллармен шаққанда өзінің құны бар. S-Wallet әлемнің кез келген нүктесінде криптовалютамен және кез келген күрделі транзакциялар жасауға мүмкіндік беретін көп функционалды төлем жүйесі. S-Wallet егер сіз өзіңіз кошелекте тіркелген болсаңыз, қандай валюталар бар екенін көре аласыз. Сол валюталардың барлығын алмастыру арқылы сіз S-Wallet кошелегіңізді пайдалануыңызға болады. S-Wallet-тің артықшылықтары: криптовалюталарды бір жерде сақтап, сақтап айырбастай аласыз. Және қауіпсіздігі: төлем жүйесінде әрбір шот 3 теңгелі қорғанысқа ие. Жылдамдығы: төлем жүйесінің кез келген транзакциясы лезде орындалады. Ыңғайлылығы, пайдаланудың қарапайымдылығы, себебі қосымша құрылғының қажеті жоқ, сол өзіңіз ұстап отырған кабинетіңізде сіз пайдалана аласыз. S-Wallet дебиттік карта пайдаланатын кез келген төлемнің түрін жасай алады. Бұл міне бізде болашақта болатын карта. Бұл карта арқылы сіз өзіңіздің S-Wallet кошелегіңіздегі ақшаны электронды түрде де, былай түрде де сауда жасап жүруге мүмкіндігіңіз бар. Оны жаңағы былай ақшаға айналдырып алуға да мүмкіндігіңіз болады.
S-блокчейн, ашықтықты, қауіпсіздікті жоғары, өнімділікті, және өзара қарым-қатынастың барлық кезеңдерінде транзакцияның төмен шығынмен қамтамасыз етуге арналған жаңа буын блокчейн желісі. Бұлардың барлығы лезде аударымдар жасауға өте ыңғайлы мүмкіндіктерді көп беріп отыр бізге. Енді жаңа SNT токендер бізде қалай? Жаңа айттым, кабинетіңізде бар дедім. Кабинетіңізде ештеңеге қарамай, сізде тек қана 500 SNT сыйымды. Оны бізде осы жерде отырған инвесторлар болса байқаған боларсыңдар. Ал оның сыйымдылығын арттыру үшін сіз жылдық жарна төлеуіңіз қажет бар. Жылдық жарнаны $100 бастауға болады. $100 егер төлеген болсаңыз, сіздің сыйымдылығыңыз 10,000 SNT-ға дейін артады. 10,000 SNT-ға дейін артады. Ол $1,400 шаққанда. Егер $300 жарна төлесеңіз, 50,000 сыйымдылық артып, және ол кезде сіз жасанды интеллектті пайдалану үшін 5% төлейтін комиссияны 1%-ға жеңілдете аласыз. Ал егер $500 жарна төлейтін болсаңыз, 100,000-ға дейін сыйымдылығы артады, және сіз жасанды интеллект үшін комиссияны 2%-ға төмендете аласыз. Немесе 3%-бен сіз жасанды интеллектті кететін комиссияны 3%-бен аласыз, 5%-бен емес. Ал егер $1,000 төлеу арқылы сыйымдылығын арттырғыңыз келсе, сізде 1,000,000 SNT сыйымдылығы болады, және сіз компанияның жасанды интеллектті пайдалану үшін тек қана 2% төлейсіз. Оны көрдіңіз ба, сіз өзіңіз комиссияны жеңілдету арқылы барлық жағынан үнемдеуге әкеліп көмектесіп отыр SNT-ді пайдалану. Міне, біздің компанияны бүгінгі таңда ұсынып отырған үш бағдарламасы осы. Біз SNT-ді өзіміздің кабинетімізде ала отырып, оның да өсімімен, пайызымен біз пайда көруге мүмкіндігіміз бар. Және Форекске салу арқылы, ақша айналымына қою арқылы пайда көруіміз керек болады. Медициналық канабисті алуымызға болады. Сонымен бірге компания осы ұсынып отырған бағдарламаларының барлығын жарнама жасау арқылы, немесе әр жерден біздің банктар сияқты мекемелер ашу арқылы таратуына болатын еді, бірақ компания өзінің инвесторларын пайдалану арқылы бізді серіктестікке шақырады. Сіз мына жерде жаңадан келіп отқан адам болсаңыз, сіз тек инвестор болып, немесе сіз ақшаңызды айналымға қойып, соның пайдасын көріп отыра беруіңізге де болады. Бірақ былай қарағанда, сіз жақсы затты пайдаланып отырсаңыз, неге айтпасқа? Өзіңіздің жақындарыңыз, өзіңіз жаны ашитын адамдарыңыз, немесе ақша жинауды дұрыс білмей жүрген адамдарға ақша жинаудың жақсы жері бар екен, жақсы жерге қоюға болатын айту арқылы сіз серіктестік бағдарламаны қоса алып жүріп, бұл жерден табыс табуға мүмкіндігіңіз бар. Енді кішкене соған тоқталайын. Серіктестік бағдарлама дегенде, сіз инвестор болған күні 5%-дық серіктестік бағдарламада тұрасыз. Сіз өзіңізден кейін инвесторларды шақыру арқылы 3,000 ақша айналымын әкелген болсаңыз, 7%-ға өтесіз. Ал 10,000 ақша айналымын, қаржылық айналым әкелетін болсаңыз, 9%-ға өтесіз. Және сонымен бірге, сіз сол 10,000-ға дейінгі, немесе 9%-дық үшінші деңгейге дейінгіні өзіңіздің депозитіңізбен де жетуге болады. Ал одан кейін сіз команда жинау арқылы, соларға үйрету арқылы жетесіз. Енді 10,5%-ға немесе 4-ші деңгейге шығу дегенде сіз 25,000 қаржылық айналым әкелуіңіз керек. Бұлдың тағы компанияның бізге ұсынып отырған жақсы мүмкіндіктері, кереметтердің бірі, сол уақытқа дейін сіз көрген пайызыңыздан басқа компания сіз 4-ші деңгейге шыққанда $1,000 сыйақы төлейді.
ары қарай бесінші деңгейге шыққанда немесе 50 мың қаржылық айналым жинаған кезде 2 мың доллар, 100 мың қаржылық айналым болған кезде 5 мың доллар, 500 мың қаржылық айналым болғанда 20 мың доллар. Солай ары қарай сіздің сияқыңыз көбейе береді. Осының барлығын сіз осы Sincere System Group компаниясымен бірге пайдалануыңызға болады. Жаңа айтқан маркетинг екінші, үшінші деңгейін бір күнде жасауға болады, алуға болады, немесе өзіңіздің депозитіңізбен жетуге болады. Енді адам кімде болса, манадан бер салу, салу дегенде айтып жатыр мен, салумен бірге енді адам салған нәрсені алу дегенде бар. Қаражатты шығарудың қандай жолдары бар? Сіздің депозитіңіз немесе осы салған ақшаңыз 3 айға дейін алуға болмайды. 3 айдан кейін сіз алуға мүмкіндігіңіз бар. 3 айдан 1 жылға дейін 15% комиссиямен шығарасыз. Ал 12 айдан кейін немесе 1 жылдан кейін сол сіздің салып қойған ақшаңызды комиссиясыз шығаруға мүмкіндігіңіз бар. Ал салымнан көрген пайданы немесе үстіне көріп отқан пайызыңызды сіз аймай шығарып отыруға мүмкіндігіңіз бар. Сізге мына жерде шақырған адамдар бізге компанияға тіркеу ақысыз, сізді тіркесе, содан кейін сіз өзіңіздің ыңғайлы ақшаңызды салсаңыз, егер оны сіз ай сайын шығарам десеңіз, оны сізге шақырған адам түсіндіріп айтып береді. Қалай шығару керек? Бұл үсті-үстіне жұмыс жасап тұрған ақшаның үсті-үстіне жұмыс жасауды тоқтату арқылы сіз айдың өзіңіз бір айға жеткен уақытта үстіне көрген пайданы шығарып алуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Ал серіктестіктен көрген пайда, немесе адам шақыру арқылы көрген пайданы 24/7 деген жүйемен сіз үнемі шығарып алып отыруға мүмкіндігіңіз бар. Жаңа айтып отырған жұмыс болғаннан кейін жетістіктер болады. Жаңа айтқан 1-2-5 мың долларлық сияқыларды бізде мына таблица уже ескіріп қалады күнбе күн, себебі күнде-күнде ол өзгеріп атады. Бізде келген серіктестіктер 1 мың, 2 мың, 5 мың дегендерді азғантай уақыттың ішінде жасап, өзінің жеткен жетістіктерін көріп жатыр. Ал компанияда 10 миллион долларға жеткізіп, товар қаржы айналымын 500 мың премия алған 2 адам бар. Және мына таблица күнде-күнде өзгеріп отырады. Және сізде бүгін қосылып, ертең осы таблицадағы адам санына қосылсаңыз бар, мүмкіндік бар оған. Мына осы уақыттың ішінде мен сіздерге Sincere System Group компаниясының ұсынып отырған бағдарламаларын жеке-жеке таныстырдым және таныстыра алдым деп ойлаймын. Егер таныстыра алған болсам, пайдам тиген болса, мен оған қуаныштымын. Сіздер өздеріңіз шақырған адамдармен бірігіп отырып, жаңа айтқан қаржылық жоспарларыңызды құрып, Sincere System Group компаниясында сәтті инвестиция жасауға шақырам. Незейін қойып тыңдап, менмен бірге болғандарыңыз үшін мың алғыс. Келесі кездескенше аман сау болайық. Және сұрақтарыңыз болса, қойсаңыз болады. Қазір кішкене уақыт бөле алам, себебі бізге әр берілген уақыт бар. Сұрақ болса, қойсаңыз болады. Рахмет. Егер пайдаңызға жараса, бұл ен жаңа адамдар сірә осыны тыңдап шешім қабылдайсыздар. Ал осы жерде отырған серіктестер болса, осы менің айтып отырған презентациямның жазбасы болады. Компанияда жазбасын шығарады. Сол кезде сіз соның сілтемесін беру арқылы адамдарыңызға түсіндіруге мүмкіндік береді. Бұл біздің қазақ тілді адамдарға өте қажет нәрсе деп ойлаймын. Біздің компанияға немесе жоғарғы біздің жетекшілерімізге мың алғыс. Себебі мен еш жерде ондай масштабта қазақ тілінде өткізуді көп көрмеймін. Бізге сеніп, соның ішінде маған сеніп, осы қазақша
презентацияны өткізуді рұқсат етіп ұсынғанына рахмет. Бүгінгі таңда біздің компанияда 12-13 тілде презентация бар. Солардың барлығын пайдаланып, материал есебінде пайдалануыңызға болады. Шайдан кейін шығаруға болады ма? Я, шайдан кейін сіз салған сумыңызды, мысалы, $1000 салдыңыз дейді. $1000 шайдан кейін өсімі болады да? Өсімімен сіз шығара аласыз. Бірақ жаңа айтқан -15%-мен. Бірақ мен жаңа тағы айтып отырмын, мына инвестицияға ол 3 айға келу деген қателік. 3 айға келіп қажет жоқ. 3 ай емес, 3 айға басқа жерге қоя тұруға болады. Инвестицияға сіз қолыңыздағы табысыңызды одан көбірек қылып алу мақсатында келген болсаңыз, 3-5 жылға келгеніңіз жақсы. Даже $1000 мысалы, $1000 деп айтайын, сіз 1 жыл шыдасаңыз, оны 2 есе қылып аласыз. 1 жылдан кейін сіз пайызсыз шығарып ала аласыз. Шайдан кейін дивиденд келесі айда шығаруға болады. Я, бота болады. Дивидендті келесі айда шығаруға болады. Сіз мысалы көрнекті ақша, енді $100 салып оны шығару деген болмайды да. Көрнекті ақша, мысалы үшін айтайын, сіз $5000 салған болсаңыз, немесе $5000-ға жайлап жетуіңізге болады. $5000-дан айына $450-$500 түседі. Соны реинвестицияны 3 күн қалғанда тоқтатып, ай болуға 3 күн қалғанда тоқтатып, ол техниканың бәрін сізге шақырған адам үйретеді. Тоқтатып, сіздің үстіне расчетный счетыңызға шығады, сол ақшаны шығарып алуға мүмкіндігіңіз бар. Иә, үстіндегі ақшаны ай сайын шығарып отыруға мүмкіндігіңіз бар. 3 айдан кейін шығарсаңыз да, аймай шығаруға да мүмкіндігіңіз бар үстіндегі ақшаны. Енді одан басқа сұрақ болмаса, сіздерге көп-көп рахмет, менімен бірге болған, пайдаңызға жарасам, одан ары қарай мен бақыттымын. Пайдаңызға жарап тезірек шешім қабылдауыңызға комиссия ұстаймын. Жоқ, үстіндегі инвестициядан көрген пайдаңыздан ұстамайды комиссия. Мысалы, осы айда сіз таза үстіндегі процентті $100 көрген болсаңыз, $100-ды $100-дай шығарып аласыз. $500 көрген болсаңыз, $500-дай шығарып аласыз. Соңында кіріп қалсаңыз, Сымба, Сәндігүл, қош келдіңіз. Осы презентацияның жазбасы болады, соны тыңдауыңызға болады. Немесе өзіңіз шақырған адамнан көбірек кеңес алуыңызға болады. Онда жақсы, сау болыңыздар.